Бір басы, екі басы, үш басы. Ержан. Ей, болды. Ей. Ай, ютуб тарасап тікші, ютуб тарасап тікші, лапамен. Дышать не забываем, дышать. Давай. Tüh. Андай түскен ғой. 10 000 теңге суға түсемін деді. Мен берем 10 000 теңге. Жүр. Е, аяқ киім кисін. Екінші аяқпен деуім ғой. Ай, мен ұстай. 10 000 теңге, ей. Фотоға түсек, фотоға. Келет, Арыстан, фотоға түсек кел. Жоқ, фотоға түсек кел. Мен түс давай. Нұр, бегемотсың сен. Е, бүйтіп қалдық қой. Ой, бля. Ойбай, ойбай. Нұр, бегемот. Нұр, карбюратор жейтін бала сол бегемот. Бимегот. Короче, ыстық судамыз. Мына ыстық су. Эффект тұман болып жатыр мына жер. Кайф. Бірінші Ержан шешінеді. Сүйеу жоғынан. Мына жерден почти 10 мопед өткен шығар. Бәрі қолын көтереді. Сау болсын. Oh my lady. Oh my shit. Ассалаумағалейкум, достар. Дұрыстап амандас. Қалайсыздар? Арнамызға қош келдіңдер. Лайк, пайк. Май, пай. Ахат. Ахатсыз қал. Қайсы Ахат? О, гаражына баратқан шығар. Еба, қайсы мында? Круг бар ма үйіңде? Круг, детский круг. Жата қалайын. Мына жерден ана. Мой кашық, жігіттер, міне. Карамельный вода дейді, карамельный вода. Дұрыстап былға, дұрыстап, дұрыстап. Карамель не істеп кетпесін. Михаил Ержан, қалай миың мопедімен үйіңе барып келген қалай екен? Күшті бүгін Күшті ме екен? Е, жарты бак жоқ қой, не қайда жүрдің? Кешке қалаға Қайда жүрдің? Тіке үйге бардым. Аха. А, жоқ, өтірік айтамын. Бә, Тіке мына үйге ракурс, а не, жарық әдемі түсіп тұр. Ал. Бүгін мопедіңді Ержанға бересің ба? Так, жоқ, көрем. Неге? Ойланам. Қалаға шығайын деп отырмыз қой біз. Қалаға шығайын деп Ұстап отырмын ғой. қалсаң да ше. Айт, тіке үйіңе бардың. Жарты бактан аз қалған ғой анау ішінде. Кеше үйге бардым. Аха. Бүгін бармадың ба? Үйге бардым. Иә. Ішкен жоқпыз. Еба, какие люди. Ох, бля, шина, шатна, шина, най. Е, менің шлем дайын болды ма? Сендер грунтта, ебать, бір апта болды. Дайындамаймын қазір, сука, е. Қыссам ғой. Конкретно бар ғой, мұқарсып отыр менің шлемде. Ты тут чё при чём? Сосын шлеміңді сатамын мен қазір. Е, боқтама дедім ғой мен саған. Нахрас! Бір жақсы бақан бой болсын да, түрі түспей қалар бүйтсем қара. Тек иегі түседі Подборы болды. түседі. Өйтсең өз- Сабраска? Сабраз дей ма? Колхозда колхоз. Сабраска дейді, сабраска дейді, колхоз. Міне, Нұр, номер давай. один. Ассалаумағалейкум, Комментируй. достар, бүгін бізде Аха. обзорда номер один Dio 90 куб. Мгм. Бұда, Симметр, что-то гараж үлкен екен, симметр. Ойна дио. Или Мына. Dio үлкен ба? бұда полный тюнинг. Аха, Білетіндерім тек аха. вариатор спорт, поршневой 90, арлы берлі собачка шынжыры, короче. Бірақ дальше андай коленвал, анау мынау дейтіндерді, миллиметр дейтіндерін кім біледі, Ердос. Бұйырса алдағы уақытта передний диск қойғыламыз. Мгм. Тормозын. Қазір барабан тұр. И бұл жақта коленвал ауысқан, поршневой, поршень, спорт. Желтый пружина. А? Қазір, қазір барам. Так. Так. В общем, полный спорт қой. А. Мында кел, мында кел. А, келмей ақ қой, жабық екен. Е, проезд төле барған. Бардым ғой Е, мен. міне, міне, мына жердегі қызықтың бәрі. ПВК ғой, бұның виді міне амортизатор мен ПВК. Міне. Бензині көрініп тұратын карбюратор ма? Міне бензин бар. Мына компрессия ұрып тұр. Глушак, глушак салат бұйырса. В9 па сондай. Қалғанда по-любому Дио 27. Ұнаса хабарласыңдар, 600 000 теңге. Келісім бар. Жүргізіп бересің ғой. Жүргізбеймін. Жүргізсең неше болады? Қақпаймын ғой мен. Жүргізсең 500 мың да? Диск бар, міне. Е, мана Телеграм біздің группада сұрап жатыр, 13 аяқ бар ма деп. Бар ғой. Сатыла ма? Өйткені сенің аяғың бар ғой. Қайсы менің аяғым? Водительский дейді. А, менікі 13, 12-лік қой. 13. 13 па? Жоқ, 13 дейді. 13 па, точно?